жалпы бүгін Smart Students Project жобасы қатарынан 3-ші жыл өткізіліп келе жатыр. Бұл жоба негізі әлеуметтік жұмыс жөніндегі проректор Шолпан Ерболқызының инициативасымен жүзеге асырылып келе жатыр. Бұл жобаның басты мақсаты жалпы өнерлі талантты студенттердің басын біріктіре отырып ерекше әзілі де бар, креативі де бар, үлкен студенттерге берері мол өткізілетін жоба болып табылады. Енді биылғы жыл бұл маусым ашардың тақырыбын біз саналы ұрпақ жақын болашақ тақырыбында алды. Осы бойынша бүгінгі 11 команда өздерін бақ сынасатын болады. Біріншіден қайырлы кеш, барлықтарыңызға қайырлы күн. Жалпы өзім мамасын балдар көрген командасының капитанымын, мамасын балдары командасында ойнаймыз. Бұйырса, бүгінгі дайындық жақсы. Енді сәл-сәл қобалжулар бар, бірақ енді сонда да барынша көрсетпей факультеттің намысын қорғауға тырысамыз деп ойлаймын. Негізі бүгінгі ойында ең кәрі команда біз, яғни ағалары, аталары деп атайды. 3 жыл болды қатысқанымызға. Енді биыл бұйырса деп жатырмыз, енді бұйырғанын көреміз. Енді соңғы финалдың интервьюында, может, сіздерге сол кезде бөлісіп жатамыз қуанышымызбен.